Жалғастырайық. Мемлекет басшысының логистикалық хаб құру туралы тапсырмасына сәйкес Шымкентте металл бұйымдарын өңдейтін жаңа өндірістік аймақ жасақталуда. Мұнда негізінен металл бұйымдарын өңдейтін кәсіпорындар іске қосылмақ. Өндірістік алаң үшін қала аумағынан 1000 гектар жер бөлініп отыр. Қазір жобалар пулы жасақталып, инвесторлардың ұсыныстары іріктеліп жатыр. Жаңа өндіріс алаңынан кәсіпорын ашуға әсіресе Қытай және өзбек кәсіпкерлері тарапынан қызығушылық жоғары. Жеті индустриялық аймақ 99%-ға толыққан. Қазір жерді жобалау жұмыстары аяқталған соң мемлекет тарапынан толық қажетті инфрақұрылыммен қамтамасыз етілетін болады. Жобалардың пулы жасақталды. Оны біздер сала-сала іріктейміз. Мысалы, темір металлургиясымен айналысатын жобалар болса, сол жаққа бағыттаймыз.